Құрметті студенттер, сәлеметсіздер ме? Сіздермен біздің бүгінгі өтетін дәрісіміздің тақырыбы вирус типін анықтау үшін қойылатын түсті сынама. Реакцияның түсті сынама деп аталуының өзі реакцияда қолданылатын компонент, яғни сілтілі компонент фенол қызыл бояуының реакцияның нәтижесі кезінде түсінің өзгеруіне байланысты аталынған жалпы реакцияның аты бейтараптау реакциясы. Біздің жағдайымызда біз сал вирусының типін анықтау үшін қолданып отырмыз. Сал келтіріп отырмыз. Яғни реакцияны жүргізу үшін келесі компоненттер қолданылады. Сал вирусының үш типі бар. Сол бірінші, екінші, үшінші типі сіздер білесіздер. Сол үшінші типіне арналған, үш типке арналған үш пробирка алынады. Үш пробиркаға да 199-шы қоректік орта, фенол қызыл индикаторлық бояуы, жасуша дақыл қосылады. Одан кейін әр пробиркаға зерттелетін вирусы бар материал қосылады. Және де бірінші пробиркаға бірінші типке сәйкес типтік спецификалық сарысу, екінші пробиркаға екінші типке сәйкес вирусқа қарсы типтік сарысу, үшінші пробиркаға үшінші типке сәйкес типтік сарысуды қосып шығамыз. Әр пробирканың компоненттерінің үстінен вазелин майын тамызамыз. Вазелин майы 72 сағат бойы инкубациялау барысы кезінде жасуша дақылының басқа сырттан вирустармен контаминациясын тоқтатады. Және де инкубацияға жібермес бұрын пробиркаларды резеңкелі тығынмен тығындайды. 72 сағаттан кейін нәтижесін қараймыз. Сіздер көріп отырғандай нәтижені көреміз. Нәтиже әртүрлі болуы мүмкін, бірақ та бір ғана пробиркада оң нәтиже тіркеледі. Екі пробиркада оң нәтиже шығуы мүмкін емес, тек қана бірақ нәтиже оң нәтиже болып тіркеледі. Біздің жағдайымызда екінші тип оң нәтиже деп тіркеледі. Неге оң нәтиже екінші тип? Себебі вирус бар материал типтік сарысуға сәйкес келіп тұр. Нәтижесінде типтік сарысу ол вирусты бейтараптайды. Вирус бейтарапталған жағдайда жасуша дақылы тірі қалады. Жасуша дақылының метаболизм процесі жалғасады. Қоректік ортаның құрамын өзгертеді. Сілтілі ортаны қышқылға қарай өзгертеді. Нәтижесінде фенол қызыл индикаторлық бояуы сары түске қарай өзгереді. Яғни сол үшін бізде екінші пробиркада сары түске өзгерген. Бірінші, үшінші пробиркаларда фенол қызыл индикаторлық бояудың түсі сақталынған. Себебі жаңағы вирустың типіне, бірінші типке, үшінші типке вирусқа қарсы типтік сарысу сәйкес келген жоқ. Бірінші, үшінші типтегі вирусқа қарсы типтік сарысулар вирусқа сәйкес келген жоқ. Нәтижесінде вирус өлген жоқ, бейтарапталған жоқ. Вирус өлмеген жағдайда жасушада вирустар өсіп көбейіп, жасуша тіршілігін жояды. Жасушада тіршілігін жойған жағдайда метаболизм процесі тоқтайды. Яғни ол қышқылдық өнімдерді қоректік ортаға қарай бөле алмайды. Сол себепті қоректік ортаның түсі бастапқы сілтілі қалыптан өзгермейді. Сондықтан бізде қоректік орталардың түсі бастапқы қызыл қалпында қалады. Қалай қорытынды жасаймыз? Қорытындысы, яғни сал вирусының типі екінші типке сәйкес келеді деп қорытынды жасаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет.